Көп болмай біз барыбызда сақылған «История Алан вчера и сегодня» деген кітап басмадан чықты. Аны Эресейні Лермонтоветі, жазучу, тарихчы, Кавказ Академияны академиги, Пятигорский крал университетіні профессоры, Арцахский крал университетіні сыйлы докторы, Эресейні Арменияны Арцахны жазучуларыны союзуны члены, Эресейді Лермонтов комитетіні сапредседателі Захаров Владимир Александрович жазғанды. Ол Абхазияны, Осетияны, Суверенный Мальтийский орденіні баш орденлері бұла сауғаланғанды. Жаңы кітабын Захаров бұрынғы алан қыралыны тарихин алғыны Совет Союзда, Эресейді әмді тұш қыралыны тарихчілері лингвистіле жазғаны тінтіп, сүзіп алаға көре жараштырғанды. Илму Жанывада дейінкаға көре Қарачайынан Малқарла сөзсіз де алалла болғаларына ішік жоқты дейді. Қарачай шахарны жарықлық үйіне тарихчілі, әлімлі, Қарачай Малқар алан халқыны тарихин білерге ізлегелі келген әдірі. Москвадан, Малқардан да талай әлім тарихчі лингвист бар әлі. Владимир Захаров кітапны аны ішінде жазылған талай затны үсінен қапар айтты. Сорулаға жуап берді. Мне очень приятно, что моя книга вот приобрела такое внимание со стороны научного сообщества Карачаева-Черкесии, вот, Кабардино-Балкарии. Мне очень приятно, что здесь пришли просто жители города, вот, потому что в книге, это уже вторая книга об Аланах, да, первая была вот у меня, вот такая вот вышла, сейчас побольше, но сейчас готовится еще третье издание, но оно будет очень большое. По сообщениям древних авторов, которые были, их непосредственно видели, которые с ними встречались, они говорили, что они тюрки, они говорили на тюркском языке, понимаете? Это, извините, разные совершенно языки. Ираноязычная группа и тюркоязычная группа – это два разных языка. Вот. Ну и вот вся эта идея, откуда она появилась, кто был заказчиком ее. И я нашел все это документально. Это не просто какие-то мои предположения. Это можем, у всех может быть предположения, но они основаны на документальной базе. Аланы – это народ, который здесь был, жил, но потомками Алан являются осетины. И Аланы являются ираноязычным народом. Скифы, которые были предками Алан, тоже ираноязычные, в то время как все древние авторы совершенно конкретно, и Геродот, и многие другие, еще те древнегреческие авторы, которые непосредственно не встречались, они с ними разговаривали, извините, они правильно называли, на каком языке они говорят, они знали эти языки, понимаете, они их называли, что они то, что сейчас называется тюркоязычный народ, то есть они тюрки. Когда переводишь с тюркского языка, слово к слову получается. Вот бывает так, да? Что, ну, совершенно идентичное слово, но на тюркском языке. Жамағат Құлық Чүкербекленің нұрлы кітапны чыққанына қуанғанын айтты. Авторға сорулары болғанын ойымында білдірді. Ма бұ кітапны бүгін Маблайда сүзген етебіз. Ол сүзгенебізні үсіннен бұртты кізатла, бұртта көпті. Алай болса да ма біз жаратмаған затта да бардыла. Мен ма бұ жаратмағанларымы миллет та жиылып тұрғалай кесіне сорғызлайым. Не айтырғызлеген еді автор аны жазған заманда деп, барында сорып, барында тентіп, сора мұны Аллах айтса бұны бұла тоқтап қалық болмаз, мұннан ары да жазарық болырла. Мұннан ары не қалай бошарғызлайыз. Қар жазылғанда бір заключение болуға керек еді. Ол заключениесі бұл кітапта жоқ талқым. Аллах айтса, әнтті шығарыла, әнтті заключение етерді деп, ақылым алайд, аны да бір сорайым деп тұрама. Атта третиясы атақа сауат үсінден барған шалай жазылады. Малайда да бір талай сорығым, айтырғым барды. Аны себепті кітап ажымсыз аламат керекті. Мұны әнтті мұннан арда жазылығы болса, бұл бұртты аламат кітап болуқты. Бұлай қалып кетсе, асыр көп сорғыла болалы. Анам алтын, аңа да бір қарайық деп, аны бұл келген мәменді. Қарачайны оңғы жашыларыны бірі Қарачай Черкес Крал университетіні ректары өзделіні Аубекіріні жашы Тау Султан бұл милетке амалсыз керекли кітап болғанын чертті. Авторы Захаров Владимирге да жүрек разылығын білдірді.
Бек Куангамбз китапны шыққарына, лептесен біз бірінші көптен бері саплап тұрайық бұл китапны шығарығын, білейік, жазып көше тұрғанын, материал жейіп көшкенін де білейік. Екіншісі, бұл китапны темасы біздің милетімізге бек керекледі. Құры біздің милетімізге қалмайын. Бұл Саулай Шымал Кавказын милетлерінің тарихлеріні бір түрлі бір тарихте açıklanmayın turan bitlerin açığı dedi. O sebepten tarihine es bölgen kesin tamburların bilgezliği, millet tamburların bilgezliğileri varısından bir gülü faydalı olur, mağanalı olur da şanarız. Ayrı dışında kitabını ilim uçluğa da hayırlanırga buldukla alimliğe, tarihle köşkerli. Bizde üniversitede de tarih fakültetimiz var, başka fakültetimiz var. Alada da hayırlandık bizde. Anga şanarız. En de har ilmi kitabını söylüyorsun. Bir tavruhtan nedir başkası desek, o ilmi kitabı süzüp an üstünde başka türlü mağanada anlap, alay tülp de, alay tülp de, Allah aytırça, o aman tüldü, o iyiydi, o kerti ilmi kitap boğanlı şartıdır. O sebepler Allah ile tabılırlar, alay, alay tülp de, alay bulmak gerekti. Yani o ol igidi Allah'ı bulan. Neyse de barısı da bir şey harkim de bilgen zatlara aktı barısı da de bir şey kalsa o bir türlü alay bulmayın. Köp zatlar artık siz de bir tarihi tarih ve baylamı zatlar üstünde köp zat da alay bulanı. Allah cerleri de olurla varlı Allah cerleri de. O sebepten ol bundan ara tarihimizde es bölge tarihimizde tindirge bundan ara caş tölü caş tarihçilerimiz eski alıp bunda cazına zatlarında andan da teren izleri çarpıyor. Anne Захаровның кітабының презентациясына Малқардан келген қонақлары арасында Хабарты Малқар гуманитар тінту институтының әдебиет бөлімінің алчы ілімі құлықшысы, филология ілімінің докторы, РСЕ-нің жазушыларының журналистерінің де члені, Хабарты Малқар республиканы ілімі сыну мақтаулы құлықшысы, 200-ден артық ілімі 21-де школда соқтала хайырландырған оқу кітапланы авторы Биттірләні Тамара бір аламат байрам болып келдік. Энд да екінші кітабын ашығып сақлайбыз деді. Захаровқа кесіні публицистика, литература и фольклор Карачаева-Балкарского зарубежья деген жаңы кітабында сауға етті. Кітаптың мағанасы бегулуды, аны сағатта шыққаны бүтінде мағаналыды. Нектегенде, шөнді харким бір түрлі-түрлі жұмышлабыла, ұяварабыла көрешіп, ақча-боқча қайғылы болып, Илмуда, маданиятта, адабиятта, бір жанда тұрған кезуде, ма бұлай бір адам жиылып, анысыне сағыш етесе, ол бек кебелгеге санайма. Енді келгенден ары, маңа қараған Карачай Малқар қарындашларыма, кешілеріме салам айтама, кесімі, қалқының о жанда тұрған бөлегінен, ма бұлай байрамлаға келе тұрайық деп, Аллахтан тілеймін. Қарачай Черкес Республиканың халық поэті Нальчик шаһарда шыққан Миңгетау журналының бас редакторы, РСЕ-нің Лермонтов комитетінің сопредседателі Додуланы Аскер Малқардан кітабының авторы Владимир Захаровқа түбеп разылығын білдірге деп келген еді. Ол да бола тұрған ішінің үстінен кесіне ойымын айтты. Бұл тереннен келеді, көп литератураны қармағанды, құру алайда башында тұрған затлабыла күрешмегенде теренерек сейірдеттесе бұл адам бұлай затланы қайдан табады деп. Сонра терен ұзалмасаң тарихте ол артық сен мұратыңа жетерсе деп мен білмеймін. Ма ол терелігі бар кесі Захаровы дүнияға айтылған Аллай әлемді. Сонра бұл адам жазмаған сөз үшін Масолламы дейсі сөз үшін алайда Мальтийский орден үшінден мұныча терен білімі болған не қазына адам барды. Сонра бұл Лермонтовны үшінден ем бірінші Лермонтов өбет ма бұл адамда. Бұл еште да Лермонтовны Әшті да бір атламы қалған болмаз, бұл көгістмеген, бұл тінтмеген аны себепілі оғырлы күнде бұлай кітап керекті. Нек деген сағатта бұлай кітапла кесіңе, өмірлеге, тереңе көзіңе ашады. Оғырлы күнде бұлай кітапланы оқуанан ұлық инсанамасын.
Карачаны белгилі адамы, профессор, тарих илмуланы кандидаты, Карача Черкесі Республиканы мақтаулы кулукчусу Асхакланы Султан, китапны автор Захаров Владимир бұлай бірге оқуғанды, жашағанды. Аны Карачай шахарға келген ешткелей, эттенген өгеріне түберге ашыққанды. Мен бұ жашылға бірге жашаған деткенме, мен екінші курста, ол үшінші курста исторический факультетті оқыған біз түз адамеді. Еже шеде. Ну, көп жылланы бұл тұшында айландым, мен де қайда айландым. Мен конференция етейім. Қар жылына етеме Қарачайыны көшмекті күнінде. Ма бұл бетер алайш, бітеу маңа жиыл алға институтқа. Бұл да алып келдіре. Түрбіздің танымалық. Қарадық, мен де бір кітап шық жазған ем. Қарачай-Балкарский этнос авторы, зарубежные и российские авторы, деп. А Карачай-Балкарском этносе. Сонра аланы ол президиум долтурғаларыма барсына бере келдім да, мұны көздеріне қарадым. Но 30 жыл көрмеген біз. Шатқан чарақ деттім. О, әкім болған білмей тұрып та құшақ Сорағыңыз Захаров деваны. Мақсатта да кетмеді. Сүрешкерлерін де жараттым, конференцияны да жараттым. Аламат бұл әлі көп осылай келді. Милетіне диярға керекті, милет аңларға керекті. Алай аңлағалла бұл әлі бұл сүрешкерлерін бір-бірізге айтқанда ол да болушады. Өстірет біздің кесек. Но көп адам аңламайла білмейлі, білге керекті бағаны. Блашланы Ахмат Москва шахардан келгенде, оланда вопросы түркологии деген журналы баш редактор. Талай китапны авторы, көп болмай басмадан чыққан Аланы Иясы происхождение культура наследия деген китабы, ол айтқаннан Захаров жазған китапла, бір-біріне келішіп, бүтін да қаты ойымлабла байламлыдыла. Мне даже посчастливилось первым видеть рукопись. И что я должен сказать? Это первая такая высококачественная научная книга именно такого направления. Я объясню, что я имею в виду. Сегодня, конечно, по Аланам уже начали печатать нормальные такие объективные работы, но они все касаются как раз тех самых таких животрепещущих вопросов в области археологии, этнографии, языкознания, аланской ономастики. Сейчас многие авторы пытаются объективно об этом писать, но книга Владимира Александровича Захарова коренным образом отличается от этих работ. Это первая подобного рода работа. Она рассказывает и раскрывает очень глубоко причины той сложившейся тенденции, я бы сказал даже тенденциозности советской науки в вопросе о аланах, о скифах, о сарматах. Откуда это происходило? В чем была причина такого отношения? В чем была причина отношения к истории карачаевцев-балкарцев? Именно во взаимосвязи со скифо-сарматским вопросом, с аланами. И почему это происходило? Почему была такая цензура наложена на тюркологию? Почему была такая мощная цензура и такой мощный контроль по вопросу об этнической принадлежности алан, об их языковой принадлежности? Вот здесь, в этой книге, как очень мощный, наверное, один из сильнейших в нашей стране архивистов, методистов, Владимир Александрович очень детально, на таком, на высочайшем научном уровне раскрывает эти механизмы и причину этого. То есть эта книга, можно сказать, сегодня начало-начал в пересмотре аланского вопроса. То есть надо начинать с нее. Потому что, прочитав эту книгу, вы поймете причины всего этого. Поняв причину, вы уже сможете писать об археологии, об этнографии, по языкознанию и так далее. Бүгінгі жиылуыны құрап бардырғалыла Қарачай шахарыны ветераларыны советіні председателі Алиланы Мұхтарыны жашы Ракаевла, Қарачай алан халық жамағат организацияны члені Герюкланы Ибрагимны жашы Азнаур еділі. Қарачайны оңлы жашылары милеттеріні тарихіне жашауына қайғырған, дүниада түзлік орын алса ізлеген адамладылы. Бүгінгі презентацияда ол затқа шағатлық етеді. Мен аңлағына көре, біздің милетімізге жаралы зат шыққанды инанама. Бұрыннан бері не затты затымыз болған әсе, ән шарайық деп әйлен Алла бар да кесілеріз дегенін табып, милетіміз дәңе қоңызды жарға Аллах насып берсін. Бұл керекли жұмыш еді.
Бу адамға бүгін Алла есе берділе, жәңгіден құрап, қошып, көп затлары қалып кеткен барды. ДНК үшінден де жазарылса, о саатта ол милетімізге керті жарарықты. Саулай дүнияда да ол Алан деген милетін үшінден қапар жіле келді, ұшонның мірде көп тілі білмегелі қалай керті болғанының. Мауыл документальна кітапланы табып, қарап, 15-ші бекте жазғаларына, 14-ші, 13-ші. Мақсатта ұшондыле не жазғаларына қарап, алаға сылат еді. Просто кесі көктен алып айтмаған бір сөзіні де. Захаров Владимир ішін бұ кітапла бұшамайды. Енді көп тұрмайын басмадан, бұ кітапқа кермей қалған затыла да қошылып, ұлырақ болып шығарықты. Анда Қарачаймалқар халық генетика жаныбыла алалла бұғаларына шағатылық еткен материалла болдықты. Знаете, это появилось, ну она недавно появилась сравнительно, такая наука, ДНК-генеалогия. И когда у вас, у других людей возьмут образцы ДНК, да, вот, это безболезненные пробы, вот, потом проверяют их и устанавливают ваш генетический код. Это набор цифр, которые как бы простому человеку ни о чем не говорят, да, вот. Но специалисты знают. Отсюда можно установить, кто были предки вашего, ваши предки, или вот другого человека, или третьего человека, понимаете? И получилось. Дело в том, что здесь существуют аланские погребения. Да? Были взяты фрагменты, те, которые нужны. Вот как раз они брали черепа, сохранились, и височные кости. Там самые лучшие ДНК. Ну, археологи это, и вот специалисты это знают, они оттуда брали. Вот. И оказалось, что у карачаевцев и балкарцев, простите, там условно там до 10, да, вот шкала, да, у них примерно 8 там с копейками, да, а у осетин 0, там сколько это. То есть что-то есть, кто-то, а это откуда могло появиться? Вы знаете, военные действия, брали в плен женщин, да, смешивалась кровь. Вы понимаете, что это очень сложный процесс, да? Но, тем не менее, он реальный. Ученые не только России, но Франции, Америки, Германии, Эстонии и Литвы. Вы понимаете, да? То есть вот совместные работы. Причем эти работы касаются ДНК, генеалогии балкарцев и карачаевцев. Вот что хочешь, то и думай после этого, понимаете? Китапны презентациясына келген жамағатыны Қарача шахарыны жарықлық бөлімінің әртістілері, жырлары, тепсеулері бұл көзілерін ашып тұрдыла.